Жақында бір топ мұғалім президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа ашық хат жолдады. Жиыны 136 адам қол қойған бұл құжатта оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаевты отставкаға жіберу талабы жазылған. Олар әлеуметтік желідегі жазбаларымыз үшін қудаланып жатырмыз дейді. Енді хаттан үзінді келтірсек. Кейбір белсенді мұғалімдердің үстінен оқу-ағарту министрлігінің аппарат жетекшісі ішкі істер министрлігі мен бас прокуратураға шағым түсірген. Шағым министрліктің белгісі қойылған, арнайы қағазға жазылған. Демек, бұған министрдің қатысы бары анық. Шағымды олар біздің әлеуметтік желідегі жазбаларымызға сілтеп, қылмыстық іс қозғауды сұраған. Осыдан кейін белсенді мұғалімдерді жергілікті полиция шақырып, жауап ала бастады. Бізді негізінен министр қорғауы керек, бізді қолдауы керек. Бірақ ол бізді полицияға сүйрейді. Бейсенбаевтың отставкасын талап еткен хат авторларының бірі Айман Сағидолла. Ол әлеуметтік желіде министрді сынап, пост жазған үшін полицияға шақырылғанын айтады. Мұны қудалау деп санайтынын айтқан ол, амалсыз президентке қайырылуға мәжбүр болдық дейді. Арызда жазылған министрліктің заңсыз әрекеттері туралы мақала жазды дегенде мені. Енді егер ол заңсыз әрекет жасаса, мен неге жазбауым керек мақала? Ол менің құқығым. Министрді біз министр сияқты көре алмай жатырмыз. Біз мұңымызды айтатын, сырымызды айтатын бір мына аттестацияның мәселесін жөндеп жіберіңізші. Мына құжатыңыз дұрыс емес дейтін адам таппаймыз. Біз кімге айтамыз? Жоқ ондай адам. Өйткені министрлік жабық. Шымкенттік мұғалім Өмір Шыныбекұлы да полицияға шақырылған. Ол саладағы түйткілдер жайлы әркес пікір жазып, үкіметті ашық сынап жүрген педагог. Сөзінше соңғы кезде қудалау күшейген, биыл үстінен ресми үш арыз түскенін айтқан ол, мұны оқу-ағарту министрінің тікелей тапсырмасы деп күдіктенеді. Көп ұзамай осы Шымкент қаласы Қаратау ауданының полициясы хабарласты. Звондап, сіздің үстіңізден арыз түсті деді. Барып, адвокатым деп барсам, Алматы қаласында бір мектептің директоры, сол кездегі Шымкент қаласы полиция департамент бастығы Дәлбековтің атына арыз жазып, мен ол таразға араздықты қоздыратын постар жазады, бірдеме, шірдеме деп. Енді өзіңіз ойлап көріңіздер, мен 20 жылдан бері аралас мектепте істеймін. Егер менде шынында да бір ұлтшылдық, шовинистік сезім болса, аралас мектепте мен істей алмасам 20 жылдан бері. Бұл енді жаңағы президент жариялап отқан жаңа Қазақстан саясатына мүлдем қарама қайшы нәрсе ғой. Бізде министрлікте адамның ақылына сыймайтын бір бағыт пайда болды. 17 қазанда оқу-ағарту министріне наразы мұғалімдер онлайн жиын өткізді. Оған Алматы, Шымкент, Астана, Орал және басқа да өңірлерден жиыны 20-ға жуық педагог қатысты. Ұстаздар министрлік әкімшілік ресурстарды пайдаланып, қарапайым мұғалімдерді қудалауға кірісті. Бұл заңсыздық десті. Белсенді мұғалімдер ол мемлекеттің немесе министрліктің дұшпан емес. Белсенді мұғалімдер білім саласының жанашыры. Білім саласының дұрысталуына, білім саласының жемқорлықтың болмауына, білім саласындағы заңсыздықтардың болмауына белсене үлес қосып жатқан, үлес қосып келе жатқан тұлғалар. Егер білім саласы реттелмесе, білім саласы түзелмесе, білім саласы үркітіп қорқытумен айналысса, онда біздің еліміздің болашағына нұқсан, ең ауыр нұқсан. Өйткені білім саласы ол болашақтың саласы. Білім саласын ұстап отырған министрлік ешкімнің жекеменшігі емес. Біріншіден, жекеменшік министрлік жоқ. Бұл мемлекеттің және халықтың, қазақ жұртының министрлігі. Ол жерге қандай да болмасын, мұғалім болсын, кім болсын, жұмысшы болсын, кенші болсын, шақта болсын, барлық саладағылар білім министрлігіне қандай да болмасын өзінің арыз арманын айтуға құқысы бар. Жиында ұстаздар білім саласында қордаланған проблемаларды көтерді. Аттестациядағы кемшіліктер, білім мазмұны мен бағдарламасындағы олқылықтар, оқу жоспарын құрудағы қағазбастылық, бітпейтін комиссия мен есеп. Осының бәрі мұғалімнің негізгі жұмысына кедергі дейді олар. Бізде қағазбастылық көбейді. Мысалы деген, қазір внутренний школьный контроль дейді ғой. Мектепішілік бақылау. Соны әрбір мектептер жүргізіп жатыр. Маған Алматыдан
әртестер айтты, 3 жылға бжбт жбны қайтадан жинап жатыр деп. Міне тағы солай сияқты. Оны министрлік айтады, біздер қағаз сұраған жоқпыз деп. Не айтамын, сұрамасаң да сұрамай ақ қойыңдар, бұйрықтарыңызды дұрыстаңыздаршы. Ана бұйрықта жазылып тұрған нәрсені оны мектептің басшылары болсын, бөлім басшылары болсын, сұрауға олардікі дұрыс болады. Тағы да сынып жетекшілердің қағаздары көбейіп кетті. Мысалы, осыған дейін сынып жетекшілердің құжаттары азайды ғой, қазір қайта көбейді. Ана ереже, мына ереже. Ол аздай қазіргі таңда сынып жетекшілердің бала тәрбиелегенді былай қойып, әке шешесінің қосып тәрбиелеу қосылып отыр. Тот басып қалған проблемалар. Оқушыларды бірыңғай тестілеуге дайындайтын білім орталығын басқарған Ғани Бисембаев оқу ағарту министрі қызметіне биыл қаңтарда тағайындалған. Ол өзі басқаратын ведомство аппаратынан құзырлы органдарға мұғалімдерді жазалау туралы хат жолданғанын жоққа шығармайды. Өкінішке қарай ескі бұрынғы аппарат басшысы менімен ақылдаспай бұл хатты өз атынан жіберген. Мен жаңадан тағайындалған аппарат басшысына хатты қайтарып алу. Ол біздің мұғалімдерді қандай да қателік мұғалім жіберсе де, біз ондай жаңағы қысым көрсетпеу туралы мен тапсырмам бар. Жалпы мектеп басшыларына да нығыздап айтып отырамын, ешқандай мұғалімге қысым көрсетілмеу керек. Министр болсын, мектеп директоры болсын, білім басқармалары болсын, үнемі айтылып отырамын. Әрине, оның орындалуы әртүрлі болып жатады, айтудан кенде болмасақ та. Бірақ бүгінгі күні жаңадан келген мына аппарат басшысына жалпы қанша елімізде мұғалімдерге қысым көрсетіліп жатыр, кім соттасып жатыр, кімді қай директор сотқа беріп жатыр, олардың барлығын тізімін анықтап, мен өзім кездесуді қазір жоспарлап отырмын. Белсенді мұғалімдердің ашық хаты президентке жеткен жетпегені белгісіз. Қазақстандық бірнеше ақпарат құралына жарияланса да, Тоқаевтың өзі де баспасөз қызметі де әлі күнге дейін ештеңе демеді. Бірақ мұғалімдердің осы шағыма жазылған өзге құжат парламенттің төменгі палатасы мен үкімет аппаратына түскені хабарланды. Әсемгүл Мұхитқызы, Дилара Исай, Кенжетай Ақсейітов, Азаттық ТВ.